Армысыздар ағайын, Алау телеарнасында көкейте собат хабарының кезекті саны. Қоғамдық келісім мен жалпыұлттық бірлік мемлекет тұрақтылығының басты шарты екені даусыз. Оған қоғамның барлық саласында ұзақ мерзімді және дәйекті саясат арқылы ғана емес, сонымен қатар азаматтардың өз туған жерінде бейбітшілік пен тыныштықты сақтауға деген ұмтылысы арқылы қол жеткізіледі. Өткен аптада Қостанай қаласында осыған байланысты бас қосу болған еді. Онда не айтылғандығы жайында бүгінгі хабар барысында білетін боласыздар. Ал бізбен онлайн байланысқа шығып отырған қонағымыз өздеріңізге таныстыратын болсам, бізде қонақта Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігі ғылым комитетінің мемлекет тарихы институтының директоры Еркін Аманжолұлы Әбіл. Сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба? Еркін Аманжолұлы, алғашқы сауалым, сіз өткен аптада Қазақстан халқы ассамблеясының Қостанайда ұйымдастырған кездесуінде болдыңыз. Оның мақсаты неден тұрды? Әңгімемізді осыдан бастайықшы. Енді мақсат жөнінде айтсақ, осы өткен аптада болған шара бұл республика бойынша болып жатқан үлкен лекторийдің бір бөлігі. На белгілі ғалымдар, сарапшылар және де республикалық ассамблеяның мүшелері қазір бүкіл өңірлерге барып, осындай мына жергілікті ғылыми сараптамалық кеңестермен кездесіп, мүшелерімен кездесіп, жергілікті эксперттермен кездесіп, жергілікті ассамблея мүшелерімен кездесіп, және негізгі мақсат жергілікті халықпен кездесіп, осы ұлттық бірегейлік жөнінде, қоғамдық келісім жөнінде пікірталас жүргізіп жатыр. Түсінікті. Ал енді республика осы сарапшылар қауымдастың өкілдерінің облыстарда осы аралауының бас себебі неде болып отыр сонда? Мына өзі қазір Қазақстан халқы ассамблеясының негізгі мақсаты өзгеріп жатыр. Бұрын құрылған кезде көбінесе осы этнос өкілдерінің этно-мәдени бірлестіктерді біріктіріп, негізгі мақсаты осы тек қана ұлттық бірегейлік қана болған. Ал енді қазір мақсаттар өзгеріп, ғылыми сараптамалық жұмыс өткізе бастады ассамблея. Ассамблеяның өзінде қазір қолданыстағы әлеуметтік этносаяси зерттеулер институты ашылып жатыр. Сосын көптеген ғылыми зерттеулер өткізіп жатыр. Осындай зерттеулер тек қана Астанада емес, сонымен бірге облыстарда да қазір жүргізіліп жатыр. Осы жұмыс жөнінде пікір талас жүргізу үшін осы салада қандай жұмыс қазір өңірлерде жүргізіліп жатыр, сол жөнінде әңгіме бұл. Жеке бізде мына сараптамалық кеңеспен жеке кездесу болып, сонда осы қазір жалпы қандай зерттеулер жүргізіліп жатыр, қандай тақырыптар бүгін өзекті деп есептеуге болады, сол жөнінде жеке әңгіме болып бізде. Түсінікті. Ал енді осы Қазақстан халқы ассамблеясын ал мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеріп, оны дамытуға қаншалықты бүгінгі күнде үлесін қосып келеді? Ассамблеяның жаңа айтып кеттім, өзі негізгі мақсатты өзгеріп жатыр. Ассамблея деген енді ол күнделікті дамып жатқан организм, сондықтан оның жұмыс бағыттары да өзгеріп жатады. Қазіргі күнде менің ойымша ассамблеяның негізгі мақсаты Қазақстанда тұтас азаматтық ұлтты қалыптастыру. Мен бірнеше рет осы ойды айтып кеттім. Бізде жалпы көп ұлтты қоғам деген, немесе ұлтаралық қатынас деген сөздер дұрыс емес. Себебі елде бірақ ұлт болуы мүмкін. Біз ел болғасын, бізде тек қана бірақ ұлт болады. Ал енді біздің Қазақстанда, қазақстандық қоғамда әртүрлі этностар болуы мүмкін, бірақ ұлт біреу. Сондықтан негізгі ассамблеяның бүгінгі мақсаты ол Қазақстанда осы тұтас азаматтық ұлтты қалыптастыру. Ал енді осы ұлттың негізі бұл біріншіден ұлттық сана, екіншіден бұл тіл. Сондықтан бүгін Қазақстан халқы ассамблеяның мақсаттарының бірі осы қазақ тілін іс жүзінде этнос аралық қатынастар тілі қылу. Біздің бұрынғы ең алғашқыда есіңізде болса 80 жылдарының соңында қабылданған ең алғашқы тілдер жөніндегі заңда
ұлтаралық қатынастар тілі орыс тілі деген түсінік болды. Ал енді одан кейін заңға өзгерістер енгізіліп, қазір бұл бап жоқ тіл жөніндегі заңда. Енді бізде ұлтаралық немесе этносаралық қатынастар тілі бұл мемлекеттік тіл, қазақ тілі. Бұл заң жүзінде. Енді осы заңға салынған норманы іс жүзіне асыру керек. Осы ассамблеяның негізгі мақсаттарының бірі осы. Сондықтан бізде осы лекторияға қатысқан сарапшылардың көбі осы қазақ тілінің маңыздылығы жөнінде, жалпы ұлт қалыптасу барысындағы рөлі жөнінде әңгіме қозғайтын болған. Түсінікті. Енді осы Қазақстан халқы ассамблеясы еліміздің қоғамдық саяси өміріндегі өз позицияларын бүгінде нығайтып отыр деп айтуға келе ме? Әрине. Бұл бізде тек қана осындай орган тек қана Қазақстанда бар. Жалпы басқа елдерде соған ұқсас ұйымдар бар, бірақ конституциялық мәртебесі бар. Мына саяси жүйенің бір бөлігі ретінде жеке осындай институт құрылған тек қана Қазақстанда ғана бар. Бұл жаңа тағы да айтып кетейін, басында тек қана мына басқа өзге этностардың бір өкілі ретінде болса, бүгін бұл орган кәдімгі мына қазақстандық дейік, қазақ дейік, алаш дейік ұлтын қалыптастыратын органдарының бірі. Сондықтан мына енді осы айтылып атқан ойларды мына ғылыми сараптамалық кеңестердің мүшелері айтып жатқан ойларды және де ассамблея өкілдері айтып жатқан осы ойларды тікелей мына заңға айналдыратын парламентте өзі ассамблеяның жеке депутаттары бар. Сондықтан менің ойымша толығымен әлі де қоғамдық саяси потенциалы ассамблеяның әлі толығымен ашылған жоқ, әлі болашақта деп ойлаймын. Түсінікті. Енді бүгінде осы қоғамдық келісім мен мына ұлтаралық бірлікті Қазақстанның берік ұстанымы деп келеміз, ол шынымен де солай ма? Енді іс жүзінде әртүрлі бізде мәселелер туып тұрады кейбір кезде. Бірақ енді осы әр түрлі конфликтлер болады әр түрлі региондарда, бірақ нақты қараған кезде оның көбі мына этносаралық конфликт емес. Көбінесе бұл әр түрлі басқа себептердегі конфликтлер, бірақ кейбір біздің Қазақстанның өзінде және де Қазақстанның сыртындағы күштер оны ұлтаралық конфликт ретінде, немесе этноаралық конфликт ретінде қарағысы келеді. Өзімізге іріткі тастап жатқандар көп. Мына еш конфликтсіз ешқашан қоғам болмайды. Бұл әрбір әлеуметтанушы, әрбір саясаттанушы айтады. Мына конфликтлер, әртүрлі әлеуметтік конфликтлер, олар қоғамды дамытады. Дамытатын конфликтлердің өзі емес, сол конфликттерді шешу әдістері. Сондықтан біз осы ассамблея институттары арқылы, жалпы мына қоғамдық келісім кеңестері бар бізде, басқа сондай қоғамдық бірлестіктер бар, солар арқылы мына ішкі потенциалды конфликттерді шешу әдістерін ғылыми тұрғыдан қарастырып, соны бір мына модель ретінде пайдалануымыз керек. Сондықтан әр түрлі конфликттер әлі болады деп ойлаймын, оны алдын алуға болады, оны мына ішкі қатынастар дамыту үшін пайдалануға болады деп ойлаймын. Ал енді мына кейбір біздің азаматтар болашақ Қазақстанды бір мына ассимиляциялық модельмен көреді. Ертең бәрі қазақ тілінде сөйлесе, ертең бәрі қазақ болып кетеді, ертең бәрі де қазаққа айналып кетеді деген, ол да бір жағынан дұрыс емес. Себебі мына бірлік деген ол бірдей болу емес, ол бірге болу деген мағынаны білдіреді. Сондықтан бізде ортақ құндылықтар болса біздің ұлтта,
Біз мына еліміздің ішінде бір-бірімізбен қазақ тілінде сөйлесек, бізде бір ортақ тарихымыз болса, біздің бір ортақ болашағымыз болса, ол дегеніміз біз бір ұлт ретінде қалыптастық деген сөз. Ал енді ішкі әр түрлі мына мәдени, этномәдени өзгешілік, ол сақталған дұрыс деп есептеймін. Себебі өзі мына адамзаттың тарихы көрсетіп жатыр, не ғұрлым қоғамда әр түрлі мәдени ерекшеліктер көп болса, сол ғұрлым осы қоғам мәдени дамиды. Сондықтан мына бірдей болуға тырысу ол қателік деп ойлаймын. Түсінікті. Енді мына Қазақстандағы этнос өкілдеріне мына толеранттық қатынас деп жатамыз, әр халық мәдениетіне құрметпен қарау. Бүгінде әлем үшін, яғни біздің елімізде осындай болып жатыр, сондан бұны бүкіл әлем үшін үлгі деп жаңағыдай айтуға келе ме? Енді әрине біз айтып жүрміз. Оны танып атқан адамдар бар, танып жүрмеген адамдар бар. Бізде бұрын біз тек қана Батыс Европаның немесе Американың моделін білетінбіз. Американың моделі қандай? Бұны бүкіл әлгі келген Америкаға келген басқа этнос, басқа мәдениет өкілдері бірте-бірте бір қоғам болып, бір қоғамға айналады. Ішіндегі ешқандай әртүрлілігі жоқ қоғамға айналады деп есептеген. Бұл модель, теориялық модель іс жүзінде қате екенін қазір көріп тұрмыз. Көптеген осымен байланысты қазір проблемалар туындап жатыр Америка Құрама Штаттарында. Және де мына этноаралық өзгешілік ерекшеліктер жойылған жоқ. Екінші модельді біз Батыс Европада көрдік. Мультикультурализм моделі. Ол енді кейбір елдер соған сүйенген тұрақты дамып жатыр, кейбір елдерде әртүрлі мәселелер туындап жатыр. Толығымен бұл модельді алуға болмайтын шығар деп қазір зерттеушілер ойлап жүр. Ал енді біздің білетін үшінші моделіміз бұл мына қазақстандық модель. Ол да тым 100%-ға дұрыс деп айту өте қиын, себебі бұл модель қазір жаңа-жаңа қалпына келіп жатыр. Біз осы алғашқы, біздің тәуелсіздігіміздің алғашқы 10-15 жылдың ішінде осы модель кеңес заманынан келе жатыр деп айтып жүрдік. Кеңес замандағы әлгі халықтар достастығы сондай болды деп. Ал енді қазір біз зерттеулерді жүргізіп жатырмыз. Іс жүзінде қарағанда мына кеңес заманында ұлттық мәдениеттердің дамуы мақсат болған жоқ. Ол болды, бірақ негізгі мақсат кеңес одағының бұл этностарды кеңестендіру, советтендіру. Сондықтан да бізде мысалы ұлттық жалғыз қазақ тілінде емес, басқа да ұлттық тілдерде өте үлкен мәселелер ол дамуда. Себебі кеңестіру үшін ұлттық тілдердің қажеттілігі болмады. Ал енді қазіргі модель, менің ойымша, біз қазір мына тарихшылар жаңа тұжырымдаманы жасап жатырмыз ұлттық тарихты. Сонда мына Қазақстан территориясының тарихы емес, қазақ халқының тарихы емес, біз мына ұлы дала өркениетінің тарихы ретінде қарап жатырмыз ұлттық тарих. Ал енді осы өркениеттік жақтан қарағанда ұлы дала өркениетінің дамуы деп зерттегенде тарихты, біз расында да көріп тұрмыз. Мына қазіргі біздің тәуелсіздік Қазақстанда болып атқан мына қоғамдық келісімнің тамырлары көшпелілердің ұлы дала өркениетінің тарихында жатыр. Алтын орданың өзін алатын болсақ, мысалы, мына әртүрлі оқиғалар болды, ішкі билік үшін таласта болды, бірақ ешқашан осы ішкі соғыстарда, сыртқы соғыстарда мына діни немесе этникалық айырмашылық ешқашан оның себебі болған жоқ. Жалпы ұлы дала өркениетінде әртүрлі тілдерде сөйледі.
түрк тілдері, иран тілдері, басқа тілдерде сөйлеген уақыт болды. Бірақ оған қарамастан өркениеттік бірлік болды. Әр түрлі мына мәдениеттің дамуында, мысалы, әр түрлі конфессияларды білеміз. Ұлы далада болған. Буддизм де болды, христиан діні де болды, манихейство деген болды, митраизм деген болды, ислам діні келді. Ешқашан осы дін, ешқашан ішкі конфликттің негіз болған жоқ. Сондықтан біздің ойымызша осы теориялық жақтан қарасақ, қоғамдық келісім қазіргі Қазақстанда болып жатқан. Бұл сол ұлы дала өркениетінен келе жатқан модель. Соны теориялық жақтан дұрыстап, мына ғылыми тұрғыдан дәлелдеп, осы модельді менің ойымша ұсынуға болады деп ойлаймын біздің қоғамға. Біздің ортақ тарихымыз, біздің ұлттың ортақ тарихымыз 91-ші жылдан емес, 20-шы ғасырдан емес, одан бұрын қалыптасып келе жатыр деп айтуға болады. Жалпы осы сіз айтып отырсыз, қоғамдық келісім түп тамыры негізі сол бұрынғы тарихи заманнан қалыпты. Әрине, уақыт өзгере, оларды өзгерту де керек шығар, мүмкін, Еркін Аманжолұлы. Мүмкін, ол сөзсіз, әрине, уақыт өзгереді, әлеуметтік қатынастар өзгереді. Қазір біз енді бұрынғы орта ғасырлық көшпелі қауым емеспіз, қоғам емеспіз. Және де мына әлеуметтік қатынастардың да формалары өзгеріп жатыр қазір. Қазір жаңа технологиялар, IT технологиялар. Біз мысалы қазір онлайн сізбен жүздесіп отырмыз, солай ғой. Қазір мына әлеуметтік қатынастардың жаңа бір түрі пайда болды әлеуметтік желілер арқылы, солай ғой. Ешқашан бір-бірімен таныспаған адамдар қазір бір-бірімен қазіргі достасып, бір-бірімен пікірталасып жатыр әлеуметтік желілер арқылы. Сондықтан әрине форма өзгергесін, формалар өзгергесін, жаңа инструменттер, жаңа құралдар пайда болғасын, мына жұмыстың әдістері де өзгереді. Сондықтан сол жөнінде де бізде әңгіме болды осы лекторий барысында. Осы мәселеде көтерілді. Мысалы, қазір мына ассамблея өзінің және де ассамблея құрамындағы әртүрлі структуралардың, бірлестіктердің, жалпы азаматтардың осы жаңа әлемде, ақпараттық әлемде, осы жаңа әлеуметтік қатынастар құралдары бар әлемде қалай жұмыс істеу керек, сол жұмыстың әдістері қандай болу керек, сол мәселені де біраз талқыладық біз. Мына қазіргі заманда тағы бір мәселе пайда болды. Бұл мына ақпараттық қоқыс, әртүрлі фейк, әртүрлі жалған ақпарат мәселесі. Осындай әлемде біз қазір қалай оны айырамыз, дұрыс ақпаратты мына әртүрлі фейктерден мысалы. Ол да үлкен жалған ақпарат. Ол да үлкен мәселе. Оның да бір әдістері болуға тиісті деп ойлаймын. Мына қазір біз сыни ойлау мәселесін қазір көтеріп жатырмыз. Түсінікті. Енді сіз өзіңіз Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің ғылым комитеті мемлекет тарихы институтының директоры ретінде осы Қазақстан халқы ассамблеясының мемлекет тарихындағы рөлі қандай деп айтар едіңіз? Енді жаңа сол жөнінде мен айтып кеттім. Мына жалпы қазір бізде үлкен мемлекеттік бағдарлама іске асырылып жатыр. Бұл президенттің тапсырмасымен жаңа 7 томдық академиялық Қазақстан тарихы жазылып жатыр. Оның ішінде біздің институт 7-ші том тәуелсіз Қазақстан жөнінде сол 91-ші жылдан бастап қазіргі кезеңге дейін 30 жылдың тарихын жазып жатырмыз. Құдай қаласа 1-2 жылдың ішінде аяқталады, одан кейін сол 7 том жарық көреді деп ойлаймын. Соның жеке бір тарауын осы ассамблеяның тарихына арнадық. Себебі тағы қайталап кетейін, жалпы бір тұтас азаматты саяси ұлтты қалыптастыруда осы ассамблеяның рөлі өте маңызды, өте жоғары.
Түсінікті. Ал жаңағы сіз айтып кеткен жеті томдық тарих бұл жалпы кімдерге, кімнің көпшіліктің назарына ұсынылатын кітаптар ма, әлде мектеп жасынан бастап оқылатын ба бұл? Негізінде осындай академиялық басылымдар бізде кеңес заманынан бастап шығарала бастады. Ең алғашқысы мына екінші дүниежүзілік соғыс кезінде жазылған 43-ші жылы, бірақ оны кейін біздің коммунистік партия дұрыс жазылмады деп тыйым салды ол кітапқа. Додан кейін 53-ші жылдары жазылған, әрине мына кеңестік көзқараспен. Одан кейін 70-ші жылдары 5 томдық жазылған. Және де 5 томдық осы алғашқы тәуелсіздіктің алғашқы жылдары 92-ші жылдан бастап шыға бастады, бірақ ол кезде мына қаражат тапшылығы болды, әртүрлі басқа мәселелер болды, сонымен 13 жыл жазылды ғой сол 5 томдық. Әрине қазір заман өзгерді, қазір бізде жаңа деректер қолжетімді, теориялық көзқарас өзгерді, мына тарихшылардың жаңа буыны келді. Сондықтан осындай тапсырма берілді. Негізінде бұл мына біріншіден көпшілікке арналған кітап, екіншіден бұл тарихшылар үшін оқулық деп айтуға болады. Басында осындай академиялық басылымдар оқулық ретінде жазылған, бірақ соның негізінде, осы жеті томдықтың негізінде мектеп оқулықтары жазылады болашақта. Және де соның негізінде шетел оқырмандарына арналған Қазақстанның қысқаша тарихы шығады бірнеше тілде. Қазір сол дайындалып жатыр. Сондықтан негізгі мына мемлекеттік көзқарасты, әрине мына ғылымда бірақ көзқарас болмайды тарихқа. Мына ғылымда тек қана ғылым әдістемелік, әртүрлілік, әдістемелік плюрализм болған кезде ғана ғылым дамиды. Ал енді сонымен бірге мемлекеттің өзінің бір көзқарасы болу керек, бір тұжырымы болу керек ұлттық тарихқа. Сол ұлттық мемлекеттік көзқарасты көрсететін осы жеті томдық болады. Ал жалпы бұл жеті томдық қаса айтып тұрса, осы біздің тарихымыз тәуелсіз заманда, олардың қаншалықты шынайы екендігін, яғни барлығыңызды бірлесе отырып, сол жаңағы редакциясы бірлесе отырып, соны алға қойып, осы дәйектелмелер дұрыс шынайы түрде берілген деп айтуға келе ме? Жалғыз 7-ші том емес, 91-ші жылдан бастап. Басқа томдарды, мысалы, өте көп дау туғызып жүрген, мына, мысалы, 6-ші том болатын кеңес заманы. Оның алдындағы мысалы мына 18-19 ғасырда да пікірталас көп болып жатыр. Несі керек ана бірінші том ежелгі Қазақстан. Ол жөнінде де мына тарихшыларда пікірталас көп. Сондықтан біріншіден бұл коллективте әртүрлі ғалымдар болады. Біріншіден. Екіншіден міндетті түрде редакциялық алқа бар. Үшіншіден осы бүкіл жеті томы да сыртқы экспертизадан өтеді, сыннан өтеді. Сондықтан енді бәрібір ол ертең шыққасын, оны сынайтын адамдар көп болады. Түсінікті. Оған біз дайын болып отырмыз, бірақ не ғұрлым мына қандай жалпы деректер бар, соны бәрін кіргізуге тырысамыз да, объективті жазуға әрине мына авторлық ұжым объективті жазуға тырысады. Сұнықта. Өзіміз мына 91-ші жылдан бастап мына 73 томды өзіміз де солай келісіп қойдық. Мына біздің президент әкімшілігінен де келісім бар. Ертең мына 5 жыл, 10 жыл, 20 жыл өткеннен кейін қайтадан жазбайтын қылып, дұрыстап объективті түрде жазу керек деп келістік біз. Түсінікті. Еркін Аманжолұлы, мінекей бізге берген уақыт өз мәресіне жет болсын. Әңгімеңіз үшін көп рахметімді айтамын. Жұмыста тек табыстар тілеймін. Құрметті көрермендер, бүгінгі біздің студия қонағы болған Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі ғылым комитетінің мемлекет тарихы институтының директоры Еркін Аманжолұлы Әбіл болды. Мен сіздермен қоштасамын. Келесі кездескенше сау. Саламатта болыңыздар.